Келер жылдың ақпан айына дейін Ливия аумағындағы 15 мың мигрант отанына қайтарлады. Тиісті шешімді Еуроодақ, Біріккен ұлттар ұйымы мен Африка одағы өкілдерінен құралған жұмыс тобы қабылдаған. Мамандар осылайша Ливиядан Еуропаға ағылған босқындар нөпіріне төтеп беруді көздеп отыр. Бұл мақсатқа 100 миллион евро бөлу жоспарланған. Айта кеткен жөн, қарашаның ортасында Ливияға қатысты ірі жанжал шыққан еді. Америкалық CNN телеарнасы босқындарды құл ретінде сататын жергілікті базар туралы бейнематериал көрсеткен. Ресми Триполи жан түршігерлік жағдайға қатысты жіті тергеу жүргізуге уәде еткен. Ал Нигерия билігі осы ел аумағындағы өз азаматтарын кері қайтару жұмыстарына кірісіп кетті. Негізі көші-қон жөніндегі халықаралық ұйым мәліметіне сенсек, Ливияда қазір 450 мыңға жуық заңсыз африкалық мигрант бар. Олардың көбі адам төзгісіз жағдай өмір сүруге мәжбүр. Бәрінің көздегені бір. Босқындар кез келген жолмен Ливия жағалауы арқылы Еуропа елдеріне аттануды армандайды. Біз Ливиядағы барлық уақытша лагерлерді жауып тастауымыз керек, өйткені ондағы мигранттар адам шошырлық жағдайда өмір сүріп жатыр. Есесіне босқындар нөпірін бақылау үшін түрлі жүйелер мен халықаралық стандарттар әзірлейміз.